Таңертеңгілік медитацияға қош келдіңіз. Арқаңызды тік ұстап, ыңғайлы отырыңыз немесе жатыңыз. Екі қолыңызды жаныңызға бос қойып, екі алақаныңызды жоғары қаратып, денеңізге еркіндік беріңіз. Сізге ешкім кедергі жасамайтындай болсын. Және де медитация кезінде денеңізді қозғалтпаңыз. Көзіңізді жұмып, практиканың соңына дейін ашпаңыз. Терең дем алып, дем шығарғанда бойыңыздан, ойыңыздан барлық уайымыңызды, қамқорлығыңызды жіберіңіз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Өзіңізді толығымен босатыңыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Ойыңызбен бүкіл денеңізді байқаңыз. Денеңіздің қай жері жиырылып тұр, сол жерді босатып жібереміз. Тағы да ойша денеңізді байқаңыз. Бүкіл дене босау керек. Дем аламыз, дем шығарамыз. Өзіңізді ең жайлы әрі қауіпсіз кеңістікке шығарыңыз. Өзіңізді әлеммен бірге екеніңізді сезінетін кеңістікке шығыңыз. Сіздің жан жағыңызды қоршаған күмбез пайда болды. Ол сізді тітіркендіретін жағдайлардан қорғайды. Сіздің денеңіз тыныштық пен жайлылыққа еніп жатыр және жан жағыңызға таралуда. Дәл қазір өзіңізге айтыңыз: мен барлығын өз бойымнан босатамын. Мен жайсыздықтың кетуіне рұқсат беремін. Мен ауыртпашылықтан құтылудамын. Мен ашу мен тітіркенуден құтылудамын. Мен барлық қайғылардан құтылудамын. Мен уайымнан құтылудамын. Мен барлық ескі ұғымдардан және мені тежеген установкалардан өзімді босатамын. Мен барлығын Жіберемін. Мен өз өзіммен гармониядамын. Мен өзіме сенімдімін. Мен толығымен қауіпсіз ортада екеніме сенімдімін. Мен өзімнің барыма алғыс айтамын. Менде не бар, соған алғыс айтамын. Менде не бар, барлығын жақсы көремін. Мен өзім қалай бармын, сол күйімде жақсы көремін. Мен өзімді, мені қоршаған ортаны махаббатпен қабылдаймын, алғыс айтамын. Мен саған алғыс айтамын. Мен сені сүйемін. Енді сізді керемет, таңқаларлық ойлар мен идеялар, жақсы адамдар мен жайлы жағдайлар күтіп тұр. Терең дем алып, дем шығарыңыз. Өзіңізді құшақтаңыз, жымиып күліңіз. Өзіңізге алғыс айтыңыз. Саусақтарыңызды қимылдатып, жаймен көзіңізді ашыңыз. Әрбір күні, әсіресе алда қиын сәттер күтіп тұрғанда, осы медитацияны жасаңыз. Сіз қандай да бір ситуациялардан әр уақытта жеңімпаз болып шығасыз. Ендеше, сіздің әрбір күніңіз қуаныш пен сәттілікке толы болуына тілектеспін.